Дәл осындай балалар мен ересектерді таңғалдыруға болатын эксперименттер. Ең бірінші тәжірибеде ыдысқа суды құйып аламыз және оның үстіне майшам қоямыз. Және майшамды жағып, шыны ыдысқа әтір себеміз. Ал енді осы шыны ыдыспен суды жабамыз. Келесі тәжірибе фараон жыланы деп аталады. Ол үшін бізге 4 шай қасық қант, 1 шай қасық ас содасы, құм немесе топырақ салынған ыдыс және этил спирті қажет. Ең алдымен этил спиртін топыраққа құйып аламыз. Келесі кезекте 1 шай қасық ас содасы мен 4 шай қасық қантты араластырамыз. Енді осы қосындыны үстіне саламыз және спиртті жағамыз. Байқап тұрғандарыңыздай, фараон жыланы дайын болды. Бұл экспериментпен балаларды таңғалдыруға болады. Бірақ бір ескеретін жайт, бұл экспериментті ауа өтетін, терезе ашылатын жерде жасаған жөн. Дәл осындай кресттен квадрат жасайым дегенге сенесіздер ме? Соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен қазір мен көрсететіндей етіп біріктіріп аламыз. Және осылайынан кесеміз. Және тағы да бір рет кесеміз. Квадратымыз дайын. Келесі тәжірибеде осындай шыны әйнекті аламыз да, оның үстіне майлық қоямыз. Және оған сәл су құйып аламыз. Оның үстіне майшамды қоямыз да, оны жағып аламыз. Және бетін стаканмен жабамыз. Ал енді оның үстіне ауыр жүк қойып, көтеріп көрейік. Сіздер осындай мүмкін емес қағаз көрдіңіздер ме? Ешқандай желім, ешқандай скотч пайдаланылмаған бүтін қағаз, бірақ қалай жасалған? Соңына дейін көрдіңіздер. Ең алдымен қағазды ортасынан бүктейміз. Және дәл ортасынан кесіп аламыз. Екінші жақ айналдырамыз да, екі жақ шетінен кесеміз. Ал енді сол жақ жоғары бұрышынан аламыз да, оны айналдырамыз. Мүмкін емес қағазымыз дайын болды. Және ең соңғы тәжірибе үшін бізге ыдыс жуатын гель, дезодорант және су керек. Ең алдымен гельді суға араластырып аламыз. Және дезодорантты судың ішіне шашамыз. Ал енді осы көпіршікті қолмен аламыз да, оны жағамыз. Байқап тұрғандарыңыздай, өте қызық тәжірибе. Ал егер сіздерге осы видео ұнаған болса, онда парақшаға тіркеліп, лайк басып, пікір жаза кетіңіздер.